Елбасының биылғы жолдауы 4-ші өнеркәсіпті революция аталуы бекер емес. Бұл әлем көшімен үндестікті білдіреді. Ғалам ғалымдарының топшалауынша, индустрияландыру 4 дәуірді бастан өткерді. Алғашқысы, от арбаның өмірге келуімен тұспа-тұс келсе, екіншісі жаппай өндіріс электрлендіруге көшумен байланыстырылады. Үшіншісі, IT индустрияның дамуы деп саналады, ал 4-шісі, яғни қазіргі шақ, адамзат өркениетінің барлық саласына ақпараттық технологияның дендеп енуімен өлшенеді. Кеңістікпен уақыт шекараларын жоятын жаңа заманның талабы бөлек. Қапы қалсаң қатер түнет, ұтымда пайдалансаң жаңа мүмкіндік. Мемлекет басшысы өз жолдауында халықты осы мүмкіндікті мүлт жібермеуге шақырады. Жолдауда мемлекет басшысы ел экономикасы жаңа сандық дәуірге көшетінін айтты. Осыған сәйкес Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жаңа технологияға жол ашатын даму бағдарламасы дайын. Қазір ірі өндіріс ошақтары цифрлық жүйеге өтуге арналған жоспарларын түзуге кірісіпті. Ал шағын және орта бизнес субъектілері цифрландыру кеңсесі ұсынған талаптарға көшеді. Оның ішінде айта кететініміз 52 мемлекеттік қолдау түрі бар екен. Сол 52-нің 28-і қазіргізі толғынан дайын автоматтандырылды. Бірінші шілдеде біз барлық кәсіпкерлер мемлекеттің тарапын алады, соның ішінде ауылдағы субсидиялардың азаматтарымызды. Біз қарадық, 32 қағаз жинайды екен ауылдағы қожалықтың басшылары. Соны бізге кейде соны шағын қып айтады, сондықтан соның бәрі цифрландырып, 2 күнде, 3 күнде ол қағаз жинамай тек автомат түрде бір ғана жерден өзінің заявлениесін береді, ар жағын бәрі мемлекет орны өзі байлады цифрлық қызмет платформасы беретін болады. Жолдауда елбасы өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды кәсіпке баулып, болмаса жаңа мамандық алып, жұмысқа орналасуына жағдай жасау керек деді. Осы орайда ұлттық палата өткен жылы іске қосылған бизнес бастау жобасын жалғастырмақ. Былтыр 80 ауданда 15 мың адам бизнестің қыр-сырына үйретіліп, нәтижесінде 3 мың кәсіпкер дүниеге келіпті. Биыл барлық 160 ауданды қамту ойда бар. Есеп бойынша 30 мың адам оқытылып, оның жартысына кәсіп ашуға қолғабыс етілмек. Жолдау кәсіп жүргізуді жеңіл етумен қатар Қазақстанда жасалған өнімдерді жаңа сапаға шығаруды, жасыл өнімнің көлемін арттыруды көздейді. Барлық жерде тұтынушылар Қазақстанның тауарының ең алдымен бұл әрине азық-түлік қой. Мына біздің өніміміз болсын, нанымыз деген, ет болсын, еттің өнімдері болса, барлығы оны өте сапалы деп санайды. Бірақ оны біз біріншіден әліге дейін дұрыстап көрсете алмай жүрміз. Екіншіден оны біз бренд ретінде қылдыру үшін, осы бренд ретінде оны көрсету үшін біз оны талап ретінде, шарт ретінде енгізуіміз қажет. Инновация жемісі өндірісті тегіс шайлап, ғылыммен бітісуі керек. Керек десеңіз, мектеп, колледж тәлімгерлері сандық тәжірибенің үздік дағдыларына қол жеткізе алуы тиіс. Елбасы осы мақсатта оқыту мекемелеріне академиялық басқару еркіндігін заңмен бекітіп беруді ұсынды. Бұл шешім ұстаздар қауымына жаңа мүмкіндіктер ашатыны сөзсіз. Біз үшін ең маңызды мәселе ол 7-ші бағыттағы айтылған адам капиталының дамуы. Өйткен адам капиталының дамуы экономиканың дамуына ерекше үлес қосатын бүгінгі сала. Жоғарғы оқу орындарының автономияларына басқару және академиялық өздерінің осы жеке автономиясының мүмкіндігін жоғарылату біз үшін ерекше мәселе. Президент жолдауында білім беру саласын экспорттық әлеуеті бар экономиканың жеке секторына айналдыру керектігі айтылған. Неге десеңіз, экономиканың өзегі саналатын инновацияны әлбетте ғылым тудырады. Сондықтан білімге жаңа көзқарас қалыптастырып, адами капиталдың технологияға ден қоюы заман талабы. Гүлназ Қабидоллақызы, қорытынды жаңалықтар.